Мен қазақстандықтарға, әсіресе жастарға тағы да айтамын. Кітап оқыңыздар. Бүгінде ұлттың бәсекеге қабілеттілігі, оның білім деңгейіне байланысты. Кітап адамды жан-жақты дамытады, ой өрісін кеңейтеді. Нұрсұлтан Назарбаев. Кітап алтын сандық, іші толған қазына құт, оқы-оқы, ойыңа тұт деген даналы сөз қалған көнеден. Кітап рухани қазына, замана сыры, тарих шежіресі, оқу тәрбие құралы. Кітаптың сан ғасырлық мұрасы мен тарихын айтып жеткізу мүмкін емес. Жазушы Ғабит Мүсірепов, кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани өсиеті. Кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік деген. Қазіргі кезде ой ойлаудан да тыйылып бара жатқандаймыз. Бүгінде кітап оқырмандарын жоғалтқан, жастар кітап оқымайды деген пікірді жиі естиміз. Ал мектеп жасында оқушылардың кітап оқуға деген қызығушылығы қандай екен? Бұл туралы номер 167 орта мектеп директорының оқу тәрбиесі жөніндегі орынбасары Нұрзият Құлжабаева баяндайды. Біздің кітапхана 1996 жылы құрылған, өзі екі бөлімнен тұрады кітапхананың іші. Оқу залы және абоненттік бөлімі, іші жарық өте кең, 70 шаршы метрді құрайды. Ішінде оқырмандарға толық жағдай жасалған. Балалар көбінесе бастауыш сынып және орта буын оқушылар қызығушылықтары басым жоғарғы сыныптарға қарағанда. Ол 7 жастағы бала мен 13 жастағы баланың аралығындағы балалар оқулық пен қызығушылығы бар. Ал жоғарғы сыныптарды керек кезінде, материал іздеген кезде, сабаққа керек кезінде ғана оқулық пен жұмыс істейді. Ақпараттық технологиялардың қарқынды дамуының әсерінен кітап оқу үрдісі кенжелеп қалғаны баршамызға белгілі. Тіпті кітапханаға бармай-ақ кез келген салада қалаған ақпаратымызды ғаламтор арқылы жылдам алуға жағдай жасалынған. Дегенмен ғаламтор кітапхананың орнын баса алмасы анық. Келесі оқиға соның мысалы. Кітап оқудың пайдасы зор. Кітап оқу логиканы дамытады дейді мамандар. Бұған көптеген тәжірибеден көз жеткізуге болады. Мысалы, бұрын сөзге шорқақтық танытатын балалар қолына кітап алып, классикалық шығарма оқи бастағаннан-ақ көп ұзамай өз ойын еркін жеткізе алатын дәрежеге жетеді. Сондай-ақ психолог мамандар оқығанымызды іштей талдай білсек, адам психологиясын жетік түсінуге мүмкіндік беретіндігін айтады. Кітапты көп оқитын баланың ол ауызекі сөйлеу қабілеті де, ойлауы да кітап оқымайтын балаға қарағанда ширақ болады. Яғни, кітап оқымайтын баланың адамдармен қарым-қатынасы төмен болады, оның сөйлеуі де, басқалармен сөйлесуі де аз болады, ойын дұрыс жеткізе алмайтын болады. Яғни, бұл бала психологиясына біршама әсер етеді. Ал қазіргі кезде ғалымдардың зерттеуі бойынша анықтап отыр,
кітапты көп оқитын адамдардың өмір жасында ұзақ болатындығы, оның жүйке жүйесінің күшті жұмыс жасайтындығы. Мамандар баланың кітап оқуға деген қызығушылығын түрлі әдістермен арттыруға болатындығын айтады. Соның бірі қазіргі оқыту технологиялары арқылы әртүрлі кітапханалық іс-шараларды өткізуде оқушылардың кітап оқу қызметін жақсартады. Сонымен қатар қызықты оқиғаға толы ертегі кітабының іші түрлі түсті суреттермен безендірілсе, баланы қызықтырары сөзсіз. Кітап оқитын қоғам қашанда бәсекеге қабілетті. Ең оқушылардың көп келетін жастары сол 2-ші класс пен 7-ші класстың орталықтары оқу бағдарламасына байланысты өте көп кітап алады. Қазір уақытта біздің мына президентіміздің 1 декабрдегі президенттің тұңғыш күніне арналған көптеген тәрбие сағаттары менен бағдарламалар болып жатыр. Соларға үлкен көмек көрсетіп оқушыларға сондай жақсы кітаптарды көрсетіп, оқытып, соларға Алматының 1000 жылдығына да, тәуелсіздіктің 25 жылдығына да арналған үлкен тәрбие сағаттары өтуіне байланысты мұғалімдер мен оқушыларға үлкен көмек көрсетілуде кітапхана арқылы. Кітаптарды оқушылардың формулярларына жазып, керектерін үйлеріне де бере аламыз. Оқушылар негізі апта сайын екі рет келіп, көркем әдебиеттерді алуларына болады. Өте көп келеді, алады да. Ақпараттық технологиялар қарыштап дамып жатқан мына заманда жас жеткіншектердің уақытының аздығы да кітапқа деген құлшынысының төмендеуіне себеп болса керек. Тағы бір мәселе балалар әдебиетінің кенже қалуы. Балалар жазушылары көп болғанымен, олардың жарнамасы мен таралымы көңіл қуантпайды дейді мамандар. Қазір көбінесе балалар жаңағында ғаламтордағы мультфильмдер, кинолар қызықты болады оларға жаңағы кітапқа қарағанда. Енді соны қызықтыру үшін енді көптеген сұрақтар туындайды, қалай істесек екен деп. Жаңағы басылымдарда да 3D деп жатады ғой, сондай көптеген қызығушылығын оятатын кітаптар шығарып жатыр кішкентай балаларға. Енді ол да қызығушылығын оятады. Елбасы егемен елдің ертеңі, тәуелсіз елдің ұрпағы салауатты да сауатты болу үшін зор күш салуда. Соның бір айқын дәлелі елімізде білім ордаларының барлығында дерлік кітапханалар заманауи үлгіде жабдықталып, оқырмандарға барлық жағдай жасалынған. Елбасының балалық шағын зерттегенді ұнататын мына балақай өзінің кітап оқуға деген ынтасымен бөлісті. Мен сабақтан бос уақытымда кітапханаға келіп, үйге берілген тапсырмаға та қосымша деректер тауып, ізденіп келемін. Біздің кітапханада кітап қоры өте көп, кітаптар өте көп. Және де әр адам өзіне қажетті кітапты тауып ала алады. Кітапханада мен Ілияс Жансүгіров, Абай Құнанбаев, Мағжан Жұмабаев, тағы да басқа өте әйгілі қазақ ақындарының өлеңдерін оқығанды жақсы көремін. Себебі олардың өлеңдері өте мағыналы. Және де олар өмірде болған оқиғалардан алынған. Жақында тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың күні болады. Және де маған Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың балалық шақтағы жетістіктері қатты қызықтырады. Ғалымдар сурет салу, кітап оқу, жазушылық секілді ақыл ой еңбегімен шұғылданатын адамдардың жүйке жүйесінің басқа адамдармен салыстырғанда тез дамитынын дәлелдеген. Сондай-ақ кітапты көп оқыған адамның қартайған кезінде жүйке жүйесінің шаршауы, үлкен мидың қартаюы байқалмаған деседі. Бастауыш сынып оқушыларына кітап оқудың әсіресе дұрыс жазуына сауатты болуына әсерін тигізеді. Яғни оқу арқылы оны кейін көрген кезде сол есінде сақталып, дұрыс жаза білуге сауатты болуын әсер етеді. Ал өсе келе ол өмірде дұрыс шешім қабылдай білуге әсер етеді. Яғни кітап оқу арқылы белгілі бір кейіпкердің жақсы жағынан оның жақсы тұстарын алып, сол кездегі жағдаяттарды өзінің басынан өткеріп, сол кезде дұрыс шешім қабылдай білуіне әсер етеді. Егер бір адам кітап оқымаса, бұл оның өз қасіреті. Ал миллиондаған адамдар кітап оқымаса, тұтас бір ұлттың қасіреті деген ғалымдар. Ендеше ақпарат көзі саналған кітаптың өмірге деген қызығушылықты және білім ғылымға деген талпынысты күшейтетінін ескергеніміз абзал. Артық ғылым кітапта, ерінбей оқып, көруге деп Абай атамыз айтқандай, кітап оқығыш, сауатты әрі бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу тек ұстаздардың ғана емес, ата-ана мен қоғамның міндеті екенін естен шығармайық.